Сәлем баршаңызға, арнамда көргеніме қуаныштымын. Бүгін сіздермен жасалу жолы өте оңай, әрі сондай керемет хит салаттардың бірі президент салатының жасалу рецептісімен бөлісетін боламын. Видеомды міндетті түрде соңына дейін қарап, арнамнан алыстамай, каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қоюды ұмытпаңыз, ол мен үшін өте маңызды. Ендеше осындай дәмді керемет салатты бірге әзірлейік. Ең алдымен қызанақтарымызды дәл осылай бөліктерге бөліп, ортаңғы жұмсақ бөлігін бөлек алып тастайтын боламыз. Содан соң қызанақтарымызды дәл видеодағыдай соломка бөлікте турап аламыз. Енді қиярымызды да дәл видеодағыдай соломка етіп турап шығамыз. Рецептінің толық құрамын төменгі описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарап жасай берсеңіздер болады. Мендегі рецепт 2 порцияға арналған. Енді сосискаларымызды да соломка етіп турап шығатын боламыз. Менде үйде сосиска болғандықтан сосиска қосатын боламын. Сіздерде үйде копченый колбаса болса, колбаса қоссаңыздар да болады. Ол салаттың дәмін аша түседі. Достар, менің арнамда көптеген қолжетімді заттармен жасалынатын пирогтар, тіске басарлар, салаттар және де ыстық тағамдардың түрлері бар. Арнамды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде тіркеліп, жанында тұрған қоңыраушаның белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Сол кезде сіздер менің алдағы жаңа рецепттерімді алғашқылардың бірі болып көретін боласыздар. Енді сырымызды да соломка етіп турап шығатын боламыз. Менде твердый сыр. Барлық заттарымызды турап болды. Енді салатымыздың дәміне қарай тұзын салып, және де майонезімізді салып, жақсылап біркелкі болғанша араластыратын боламыз. Дайын болған салатымызды тәрелкелерімізге орналастырып, және де үстінен картошка пайымызды салып, дастарханға ұсына берсек болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте керемет, дәмді әрі қолжетімді салаттардың бірі. Дастарханыңыздың сәнін ашатынына ешқандай күмәнім жоқ, әрі отбасы мүшелеріңізге де ұнайтынына. Неге көріп тұрғандарыңыздай біздің салаттарымыз дайын болды. Достар, видеомды соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Сіздермен болған Ариана. Видеом ұнаса міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып, және де арнамда жаңа көрген болсаңыз тіркеліп, жанында тұрған қоңыраушаның белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Сонда сіздер менің алдағы жаңа рецепттерімді алғашқылардың бірі болып көретін боласыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.